елу екі жастағы Юрий Подгрушный туғалы гемофилиямен ауырады. Қаны сұйық, ұйымайды. Бір жерін жарақаттап алса, қанды тоқтату қиын. Дәрінің күшімен жүрген ол екі айдан бері емді тоқтатыпты. Августа месяца мне перестали приносить тот препарат. Тамыз айында дәрі беру тоқтады. Учаскелік дәрігер препарат жоқ, басқасын ал дейді. Басқа дәрі менің ағзама жақпайды. Соңы қатерлі болуы мүмкін. Қазір мен емсіз отырмын. Юриге өзінің айтуынша, бір айға коагенейт дәрісінің 30 мың бірлігі керек. 2-3 күнде бір рет егеді, біреккенде 6 ампула кетеді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасына шағымданған соң учаскелік дәрігер 2 апта бұрын дәрінің 16 мың бірлігін әкеліп берген. Юрий қазір соны үнемдеп пайдаланады. Я получал ранее препарат коагенейт. Коагенейт дәрісін қолданып жүредім. Өте тиімді препарат, еккеннен кейін бір сағаттың ішінде әсер етеді. Ал учаскелік дәрігер маған екеуі бірдей деп рекомбинат дәрісін жазып берді. Рекомбинат менің ағзама жақпайды. Әрі препараттың әсері бір тәуліктен кейін біліне бастайды. Бұл маған тиімсіз. Әлеуметтік маңызды дәрі-дәрмектердің тізіміне кірген препараттың жайын сұрап, науқас есепте тұрған 4-ші қалалық емханаға бардық. Бас дәрігер Мереке Нұртазин, коагенейт тапшылығы жоқ, дәрінің жыл соңына дейін жететін қоры жасалды деді. Коагенейт дәрісі бізде жеткілікті, биылға да жетеді, ендігі жылдың бірінші кварталында да жеткілікті дәрі-дәрмек бар. Ешқандай мәселе жоқ. Науқас туралы айтсақ, жаңа мен сіздерге көрсеттім, бұл науқас бүкіл дәрі-дәрмектерді, бұл коагенейт, глюкофаж, берлиприл, антарес таблеткілері ай сайын уақытында алып тұр. Міне, мына жерде бәрі жазылып тұр, мына электронды программа бойынша. Бұл науқас дәрілермен толық қамтамасыз етілген. Мәселе дәрінің мөлшерінде. Қазан айында Юриге коагенейттің 500 миллиграммдық 24 құтысы берілген. Бұрынғысынан екі есе аз. Есесіне енді дәрі екі айда бір рет емес, ай сайын үлестіріледі. Қазір облыста гемофилияға шалдыққан 30 адам емделіп жүр. Оның 12-сі бала. Жыл басынан бері қажетті дәрі-дәрмекке 220 миллион теңге жұмсалған. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік.